Тәуелсіздіктің 27 жылында Қазақстан тұрақты дамушы мемлекет ретінде танылып, инвестиция тартуға қолайлы аймаққа айналды. Неміс экономикасы Шығыс комитетінің басқарушы директоры Михаэль Хармс осындай пікір білдірді. 1954 жылы құрылған қаржылық ұйым Шығыс Еуропа, оңтүстік Кавказ бен Орталық Азияның 29 елмен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Қазақ елінің де ұзақ мерзімде сыналған сенімді әріптесі. Қаржы маманның айтуынша, Қазақстанның инвестиция тарту әлеуетіне қызығушылық жыл санап артып келеді. Әсіресе халықаралық Астана қаржы орталығының құрылуы инвесторларды көптеп тартуға жол ашты. Казахстан крайне интересный, как вы знаете. Казахстан біздің аймақтағы ірі нарығымыз болып саналады. Орталық Азия аумағы бойынша неміс саудасының 85% сіздің елдің үлесінде. Инвесторларға үлкен жеңілдіктер жасалған, инфрақұрылымы да өте қолайлы. Былтыр Экспо қалашығын аралап осыған көзім жетті. Аймақтағы қаржы орталығы үшін жақсы жағдай жасалған. Ғаламдық деңгейге шығару үшін әрине біраз еңбектену керек. Қазірдің өзінде бірнеше неміс компаниясы орталықтан орын теуіп үлгерді. Болашақта олардың саны арта түседі деген ойдамын. Халықаралық деңгейде Қазақстан өзін жақсы қырынан таныта білді. Сыртқы саяси процестерге белсене араласып, Біріккен ұлттар ұйымының белді мүшесіне айналды. Осы алған беттен таймай, әлемдік маңызы бар игі істерге ұйытқы болуларыңызды тілеймін.